Үйіңізге яқшылық, бағалы қараушылар. Эфирде Қарашай Шеркеш өкімет телерадио компанияның Ноғай бөлігі. Береміз соңғы хабарлар. Мына күндерде Ноғай журналистикасының тебеленесуіне Ноғай үрісін кіріскен адамдарының бірісі Магометұлы Батыр Байысов өзінің 90 жылдық мерекесін белгілей кетті. Москва қаласында Россия халықтарының әдебиет фестивалі өзді. Икон халқы ауылының орта мектебін бұйыл 3 қыз алтын медальдермен құтылды. Мына күндерде Ноғай журналистикасының тебеленесуіне Ноғай үлесін кіріскен адамдардың бірісі Магометұлы Батыр Байысов өзінің 90 жылдық мерекесін белгілей кетті. Оның яшау жолы ақында Алимат Матакаева хабарлайды. Неғадыр заман осса да, мүлетіне өз пайдасын тидіріп, оның өрленуіне Ноғай үлесін кіргізіп келген адамдар ямағаттың есінде сақланадылар. Мына күндерде йұртымыздың ямағатшылығы халқының жүрегінде орын тапқан адамдардың бірісі біздің қалемдасымыз Магометұлы Батыр Байысовтың туғанлы 85 жылдығында оны ескеретілер. Ол салы яшауын сөзін байланысылып келген. Ноғай телерадио журналистикасының тебеленесуіне Ноғай үлесін кіргізген. 40 жылдан артық заман йұртымыздың яшаушылары радиодан оның черкескін сөйлейміз деп басылан атаған беруілерін сақлап тұрғанлар. 70 жыл ішінде әрбір адамды бір мұратпа яшайды. Сол мұратлардың көтерісіде толмаса да, яртысын көпсі толған деп санаймын. Оны санайтайын мәнесіне де, мен құлығымды бексі етәрім. О заманда құлықлар ауыр еді. Ауыр деген мәнесін зат еді. Транспорт жоқ еді, сөйлігіндей болып. Көбінші папутный машин барған еліңізді болды. Особенно мен редакцияда құлық өткен заманда, бізді ғор тетік болмаса, басқа транспорт жоқ еді басында. Тетік пен еретәрім. 90-шы еллар қыралымызға еңіл болмаған еллар еділер. Болса да, әнес о елларда республикамызда ерлі телевидение ашылып, мүлет тілерінде берулер әзірленіп басадылар. Емблайда, Ноғай журналистикасының ақсақалы Батыр Байысовтың кеңесусіз болмады. Оннан да артық ол бірінші беруді өзі әзірледі. Бірінші телекөрсетуді Батыр әзірлеген, Батыр ашты өзі. Дикторында қолығын етіп, борышын толтырып, өзі ашты. И сонымен біздің телевидениеде кетті. Ноғай телевидение оны 90-шы жылларда нелер басланған заманда аударылысылар нелер күтірімізді неде тәйінік. Аха, от күтірі тілі басқа тілдерде бар. А біздің тілімізде жоқ телеберулер, телекөрсетулер деп, оға зылана тарих. Сонымен ашылды, и то Аллаға шүкір, міне телевидениеміз біреудің де қалмай, өзінің құлығын бардырады, соны етіп әнте көп жылдар құлық болсын. Сол заманда бірінші күндерді, міне Ноғай телевидение ашылған күндерді, радио бізім Ноғай радио журналистлер бізге бек икон, бізге міне Ноғай телевидениеде ашатаған журналистлерге бек икон ярдам еттілер. Олардың бірісі Батыр Магомедович Байысов. Міне сөйлеумен бек икон разылығымды сау болсын айтамын оға. Өкінішке ол сөйле арамызда жоқ. Иконымыз болып тұряқ еді, қаряқ еді. Тұрған болса екен, яшаған болса екен сөйледі. Мен есімде, міне бірінші телекөрсетулер ететін заманда ол тешкеріп, қарап, ярдам етіп. Міне нерін алтын айғызын, девет иксін, дев язяқсын, міне девет сен ару оляғы деп маға көп ярдам ететін еді. Сөздің ұстасы, қалемінің ұшында қылыш күші бар екен ару аңлаған теле, радио, баспа журналистикасының өсуінде, өрленуінде өзінің атын қалдырған, халқы арасында сый тапқан Батыр Магомедович Байысов ісілеген тармағында етімсілерге етіскен. Көплеген мақтау мүсіреу хатларға, сый грамматаларға, түрлі дәрежелі барғыларға тиесілі болған. Біріншілердің санында Қараша Шеркеш Республикасының сыйлы журналисті деген аттың иесі болған. Бүгін біз оның қалемдасылары Батыр Магомедович Байысовты елі сөздермен ескереміз. Ятқан ерің енетлі болсын дегенді айтамыз.
Москва қаласында Россия халқыларының адабиат фестивалі озды. Малымада бізім язушы Қараса Шай Шеркеш Республикасының халқ язушысы Исаак Апаев орташылық етті. Хабарлайды Рабиат Кокова. Москва қаласында озған Россия халқыларының адабиат фестивалінің қалабында Россиядың Язушылар Союзының меканында бізім белгілі язушы, Россия Академиясының ағыза корреспонденті Суынның ұлы Исаак Апаевты икон адабиат премиядың дипломына тиісілі еттілер. Айтпағы икон адабиат премияды язушы Саманта деп аталынған шығармасы үшін алды. Премияды Россиядың Язушылар Союзының басшысының бірінші секретары Геннадий Викторович Иванов торжественно кепте узатты. Когда он подарил нам этот роман, просто подарил так по-товарищески прочитать, вот, то несколько человек у нас прочитало, и критики, и прозаики, и все пришли единодушно, что этот роман обязательно надо отметить. Вот, отметить. И есть у нас такая премия, называется «Большая литературная премия России». Вот, в настоящее время... Значит, ну, эта премия у нас редко вручается, но мы сочли необходимым, значит, отметить Исаака Апаева именно этой премией, чтобы он вошел в ряд таких вот людей, которые ее получали. Это, значит, Валентин Распутин, Станислав Куняев, Владимир Личутин, значит, многие замечательные прозаики и поэты России. Сол күн Язушылар Союзында Москва қаладың ноғай ямағатшылығы, язушының Петербургтан әм Анкарадан келген достары елділер. Россиядың Язушылар Союзы Исаак Апаевке икон адабиат премияды беру бойынша ұлы амаламады, Қараша Шеркеш Республикада ұйғынламаға ой еткен еді. Ама пандемиямен байланыста амаламады Махачкала қаласына көшірділер. Сол күн қаладың поэзия театрында Дагестанның түрлі регионларынан ноғайлар иіліп, язушыға сый өрмет етіп көтерділер. Достижение не только там мое, это достижение нашей Республики Карачаево-Черкесии. Это достижение ногайского народа. А ногайский народ проживает в нескольких республиках. И для каждой республики это очень приятное событие. Поэтому это для юга России, большое имеет значение. Рабиат Кокова, Расул Бердиев, Соң Хаварлар. Иконхал қауылының орта мектебін бұйыл 3 қыз алтын медальдермен құтылды. Олар Рамина Бабаджанян, Амина Джимакулова, Амина Ситекова. Қызларман олардың класс етекшісі Альбина Рамазанна Кумратовамын, бізім корреспондент Фарида Сидахметова елістан. Бұл үш қыз Рамина Бабаджанян, Аминат Джимакулова, Амина Ситекова бірінші класстан алып тек бесеулерге оқып келгендер. Олардың класс етекшісі, орыс тіл, әдебиеттен оқытушылары Альбина Рамазановна Кумратовадың айтуына көрі, қызлар оқу йылдары бойынша түрлі конкурсларда, олимпиадаларда қатынасып, бірінші барғылы орынларды алып келгендер. Амина Джимакулова орыс тілден 100 балл, әдебиеттен 90 балл егіді алған. Амина, мені сен орыс тілден сынауларда 100 балл алғасың. Саған қиын болды ма сынауларда? Әше, маға қиын болды. Неге десе, әр дисциплинада да өзінің қиынлығы бар. Ама көп құлығы түсең, саулай жатта бойлайық. Мені Альбина Рамазанна қайтып сізді әзірледі. Сосы мұны неше елар бойынша? Альбина Рамазановна бізді 11, 6 ел әкетті. Орыс тілін урокларында әзірледі. Көп заман бізге... Берді, әше. Мені сен түрлі конкурсларды, сочиненелерді, нелерді язғасың. Не сатақында еділер құлықлар? Неге сол темалар саға ярады? Түрлі темалар еді. Родина, орыс тілін ақында, анадын ақында, елдасыларын ақында. Бек түрлі темалар еді. Қызықлы еді мен саға оларды язба? Әше, мен сочиненелер язва сүйемін, маға бек ярайды, менде язваға язаламын. Енді үсі қайырғы оқыма түспен етлейсін? Енді ойланамын, амадысе Северо-Кавказский федеральный университет маға бек ярайды, сауайынан да басқа. Сонаға ел ашамын.
Ендесі қайда кеспіді сайласын? Мен филолог болым келеді. Сон үшін литературамын, обществознание, әм русский бергемен әші. Аминаттың екі абайы да айтулы оқытушылар болғанлар. Аминат Заурбековна Унаджева көпилар бойынша мектептің заучы болған. Зайрат Рахметовна Карасова инглиз тілінен оқытушы болған сөлі сыйлытын шаюда. Олардың йоларыман ызлап, Аминат филолог болсы келеді. Амина Ситекова болса, инженер-проектировщиктің кеспісі сайлаған. Кімса ярдам әтті мұны сосы сау оқытан йоларың бойынша? В первую очередь Альбина Рамазановна Бекерда Москан. Эм анамын атам күн сайында арузатлар айтып мені поддерживать еткенедер. Енді Амина, сен қайда оқыма түспе барек боласың? Маға Московский государственный строительный университет ерайды. Эм мен сол университеттің оқушысы болым келеді. А қайда сен кеспіді сайласың? Инженер-проектировщик. А неге са бұл кеспі не зачын ярайды? Сөйтіп сайламын, сол профессия ярайды, әм жүрімге елік. Сосы 11-ші класты бұл 13 бала құтылған. Олардың ішінен 9 бала орыс тілден егеді бесеулер мен дөртелерге бергенлер. Әлбина Рамазанына Кумратова балаларды орыс тіліне әм адабиятқа үйретеді, әм олардың білімлеріне йоғары белгі береді. Мен мектепте 28 ел құлығы төмен. 6 выпуск шығарғаман. На балалар бек игвалылар. Ару балалар, көп балалар экзаменнерді йоғар балаларман бергенлер. Бек ару оқитан балалар. Үш бала медальға құтылған. Алтын медальлер мен бұл қызлар сүйген йоғары оқу отанларына түсіктілер. Олар келек иларда да бейік білімді көрсетіп, үмітлеріні етерлер деп сенеміз. Фарида Сидахметова, Ислам Урумов, соңғы хабарлар. Сөйлі болса, рекламан заманы. Лето будет чудесным с Московским индустриальным банком. Рефинансируйте кредит по ставке не выше 8,8% годовых. Оставьте заявку на сайте minbank.ru или приходите в офис. Московский индустриальный банк. Оптовая база «Жасмин Текстиль» предлагает в широком ассортименте приданое для невест. Постельное белье, одеяло, дивандеки, скатерти, полотенца, халаты и многое другое. Приглашаем розничные магазины для сотрудничества. Мы работаем напрямую с фабриками Турции. Наличные и безналичные расчеты, а также кредит. Черкесск, улица Октябрьская, 321-Б. Телефон 8-938-030-3050. Инстаграм «Жасмин Элит Текстиль 09». Ласта-Рика! Удивительное, эксклюзивное шоу с 12 июня в Кисловодском цирке на манеже пингвины, эквилибристы, кенгуру и легендарный клоун Май. Касса 2-96-58. Семь утра в Карачаево-Черкесии. Вы слушаете Радио России Карачаево-Черкесия. В Донбайе мы вещаем на частоте 104. Туристы Донбайя уже стремятся покорять горнолыжные спуски. Музыкальный час на Радио России открывает июньский сбор. Лыжи у печки стоят, гаснет закат за горой. Настраивайте свои радиоприемники на частоту 102,8 и слушайте Радио России в Архизе, Зеленчукске, Тегерде, Учкулане. Быйыл Карачай шахардан тебелеге дере газбыргылана тартып кошар мурат барды. Черкесск хабы зғуғы медеш зубитым зағызы көжініға оқуға хыршы көчіміш. Нола районда яңы сапсалық манелігі болған меканалы құрылыс баспаяк. Абаза район акыт көрпінула адзы агазатра көрыцай бізихара қазлы. Иди амбро көрі аша ахтырала амхарапа амшы. Радио России расширило свою техническую базу и звучит практически по всей стране. Радио России – единственное радио, которое создает все виды программ. От информационных и политических до детских и научно-познавательных. Более 145 миллионов слушателей. 1300 передатчиков. Главное радио страны – Радио России.
настраивайте Радио России Карачаево-Черкесия на частоту в своих населенных пунктах. Роскачество тестирует качество окружающих вас вещей, чтобы вы освободились от проблемы выбора и могли посвятить себя по-настоящему важному. Мы работаем для вас. Налоговая служба информирует о рейдах по выявлению предпринимателей, торгующих на розничных рынках без применения контрольно-кассовой техники. Предприниматели, обязанные применять по виду своей деятельности контрольно-кассовую технику, должны ее установить и выдавать чеки покупателям при продаже товаров и оказании услуг на розничных рынках. На чеке обязательно должен быть QR-код, позволяющий проверить подлинность документа. Контрольные мероприятия проводятся в рамках проекта Федеральной налоговой службы по работе с недобросовестными продавцами на рынках и только в отношении не применяющих онлайн-кассы. Иконхал Корта мектебінің тыншайу лагерінде күн сайын 50-ден артық бала келеді. Ар күн оларда бек қызықлы болып өтеді. Біздің корреспондент Фарида Сидахметованың репортажын қараңыз. Биылғы яз ямғырлы болды. Соның үшін балалардың тыншайуларын қызықлы етер үшін тербиялаушылар бек көп күш саладылар. Бүгін оларда зауқлы күн, недесі әзірленген программада түрлі сценкалар, қажаулама сынасулар, концерт номерлері бар. Балалар икон қызықсынуман қарайдылар, өздері де тасада тұрмай, сынасқанларға демеулерін етеділер. Лагерді тербиялаушылар көбісінші яс әдімдер. Олар өздері де балалардай болып ойнайдылар, олардың күнделік тыншайуларын түрлі ем қызықлы етпе шалысадылар. Мұнда тыншайтан балаларға лагерді бек ярайды. Көбісінші бұл егі оқитан қызлар емясылар көп балалы айылдарден де бар. Менің атым Баджыва Арина. Арина, яраймыса лагерді? Маға лагерді бек ярайды. Не дейсіз? Біз мұнда түрлі ойынлар ойнаймыз, сүретлер ясаймыз. Кім сізді үйретеді? Бізді үйретеді Милана Хамзатовна, Алимат Абдукадыровна. Лидия Асановна. Бүгінгі ярады ма саңына праздник? Маға праздник бек ярады. Не зат ярады? Біз ойнағамыз. Біз... Сценка қарадық дейсіз. Сценка қарадық. Бірінуко Малека Иваровна. Малека, саңа ярай ма бұл лагерді? Әші ма бек мұнда ярайды. Не зат саңа ярайды бүгінгі? Біз мұнда ойнаймыз. Сүретлер... Айтаймыз, ойнаймыз, има о бек ярайды. Пономарева Айла. Айла? Айла. Айла, яраймыз Айла кетті? Аще. Не зат ярайды бөтінді? Мында Юрдас Лайерман ойнаймыз, прятки играем, спортплощадкада ойнаймыз. Фарида Сидахметова, Ислам Урумов, Сомы Хабарла. Бағалы қараушылар, бүгін біздің соңғы хабарлардың қонағы Ресей Федерациясының мәдениетінің сыйлы құлықшысы Нарбике Муталапова. Онымен біздің корреспондент Фарида Сидахметова хабарласады. Бағалы қараушылар, бүгін біз Дастанның Ноғай районында Ресей Федерациясының мәдениетінің сыйлы құлықшысы Айланай ансамблінің ұйғылаушысының бірісі Нарбике Арслановна Муталапаваман хабарласамыз. Менің өзіңнің яшауың бүгін саға не затпан бағалы, не затпан сыйлы, күнделік яшауыңды қайтып озғарасың. Шүкір Аллаға түзілді. Мен бек сүйінімін. Менім яңғосағым Умар соншақлы ер язғанына халқ ерлайды оны. Ол ер язаяқ болса енді мәнелі сөзлерді ізлейді. Әл бүгінгі ерлардай болып, өз әрбір өзіні менім сөзлерім, менім аңым деп ерлайтанлардан туыл ол композиторлар. Олар сайлап алып, мәнелі сөзлерді ізлеп. Мен ойлаймын, оға менімін яшамаға қиын болған болса едім. Үй көрмей үйресің, біз үйкен байрамлар еткен заманда үй көру жоқ кеше күндіз. Әлі ұлым да Мұрат папасының жолын алып бар жатыр.
Бізде мұнда біреулер айтып қалдылар. Неде Ваисовлар мен Құдайбердиевлар по наследству береме өзлерінің құлықларын деп. По наследству берілмейді ол. Ол, они просто наследователи. Олар кішкейден алып, бізімін дүрген, біз оларды созатқа үйреткіміз. Олар, орыслар айтқалай, варились в этом. Кішкей заманнан алып. Бәрін де біледілер, еслерінде олардың бажарымы бар. Екеуміздің оның ұлы да, менің ұлым да, менің Умардың ұлы консерватория құтардылар, әру оқыдылар. И, как говорится, на хорошем счету. Мұрат Ваисовқа министерство Махачкалада құтарып келген заманда зат бермес үйгінеді, оркестр народных инструментов. Он же дирижерский құтарған. Соң біз айттық, жоқ, болмайды. Басылап қиын болды оға. Енді ол фольклор и этнографию развивать, алдыға әкету, тыныш саттуы. Олар оның үшін ізленмейерек, қазбарек бір көп затларды, көтермейерек какие-то пласты, где все это скрыто. Ах, сыраждин біраз заман тұрған болса екен, біраз сама. Ол все равно сыраждин бар заманда менде яс болғам. Көп затты оны сорап, біліп, тіліп алып болмағамын. Ондай елгізер болмаға бүгін әдем керек. Сыраждиндей болып, музейлерге барып, ученыйлардың 17-18 векті үрген шет елдердің ученыйлары, олардың язбаларын қарап, оқып, олардың ойларына кірісіп. Мен ойлайым, айтамыз бір-бірімізге. Йойт басқа, сыраждин мен Кумратова Асиет салған негізді йойт басқа, йойтпау бізім борыш, айланайдың борышы. Сіздің намысыңызда деп айтамын мен оларға. Міне бүгінгі айланай сөргі күнде не затпаны кәрлейді. Қайдай белгі бір яңы биюлер салған болырлар, не затқа ұмтыладылар. Айланайдың уставында бір пункт тілді сақлау. Олар әлі сон үшін балаларға сыраждин жинаған айданақ книгадан сондан бәрі затты да программа етіп, өзлерінің программасы бар. Школаларға еріп, балалармын оқулықты етеділер. Неге десе, тілді олар аңламайды, білмейді. Біз алдыңғы еллар үйірген заманда, біз қиналатаник сыраждинмен үйірген заманда. Сулак ноғайлар, бабайырт ноғайлар сорасаң, сіз бізді аңлай атырсыз ба деп аңламайдылар. Неге десе, тілді білу қиын зат. Сон үшін әлі главная цель, основная задача – сохранение языка и поиск фольклора и этнографии. Ну, ол сыраждиннің бар затларын біз ойтпаймыз. Оны соңда салынған биулер бар, етілінген киімлер де бар, тігілген киімлер. Енді сыраждин киім тіккен, о киімлер тіккенлі бізде уже 35 жыл. Сон үшін оларды тозатшы. Бізге ақша берді министерство, яңы костюмлер тіктік. Борыш, үйкен борыш. Ол айлақ үйкен борыш. Біз белкім оны фольклорны этнографически деп атамаған болсақ, озаттан, если аташли от этой темы, бізге біраз еңгіл болайық. Но сыраждин атаған оны фольклорно-этнографически деп. Боласың ма, болмайсың ма, елкіңе салып көтермеу керек. Мен ойлаймын, менің борышым сыраждиннің алдында, оның қиын ақлау со. Оннан қалған бізге наследиеді біз сақлау керекпіз. Алтында со бізге, күмісте со, долларда со, бәрзатта со. Халқы керек зат. Сау бол, Нарбеке Арсланына. Сосындай елі хабарың үшін, ел атқан ескерулерің үшін. Мен ойлаймын, бізді қараған адамдар қайырды болса да, бек көп адамдар қарайдылар, олар саған разы болайықлар. Не десе, бек көп пайдалы зат сен айттың. Саған ойлаймын, әлді көп еллар. Сосы біздің балаларға ескерулеріңмен бөлісіп, өзіңнің балаларыңмен, енлеріңмен нәсіплі болып, яшап, оларға өз насихатыңды беріп,
өзіңнің ярық езің мен сосы дүниады ярқыратып, бізім арамызда яшаңын, ялы, ерәймін. Дондағы Ростов қаласынан игі хабар келді. Бұл қалада яшайтаған, ем әрекетлейтаған епшіл Қаплангерей Капаев қаладың Первомай районының башысынан разылық хат алған. Районның маданият орталығында ұйғыланған Ассоль бию ансамблі Ноғай биюін салған. Қаплангерей Исаевич болса, өзінің түгу цехінде бұл биюге келіскен Ноғай мүллет киімлерін тіккен. Бүгінгі еңгіл болман заманда сосындай адамдар табылғаны бізге икон өктем деп жазылған разылық хатта. Айтпаға Ассоль бию ансамблінің жетекшісі Елена Гнилицкая, оның қосағы Эдуард Хутов Ноғай биюді салмаға ярдам еткен. Биыл Ноғай районында түзілгенлі тарихте бірінші кере бізім Ноғай қыз Сабина Туркменова егедің химия дерісінен 100 бал алған. Толы хабар Фарида Сидахметова репортажында. Сабина Туркменова икон халық ауыл орта мектебін биыл етімісілі құтылған. Ол кішкейінен алып врач болмасы егін. Соның үшін химия ем биология дерісілеріні айрым бет берген. Аманоғай районының білім беру бөлігінің бас методисті Насыпхан Арсангереевна Кумратовадың айтуына көрі, ол 11 елдің ішінде бәрі дерсілерді де бесеулерге білген. О, бізім Иконхалски Тоқтамыстың ауылының мектебінде оқиды, бірінші кластан бергетті. Сойылардан бірінші кластан бергетті, құры бесеулерге оқиды. Оны даже айтып та болмайды, қайсы предмет оға самый любимый деп, ровно көтір саулай предметлерден де бесеулерге оқиды. Но соңы елларда өзінің будущий профессиясын айырған бор деп білеміз. И сон үшін биологияды, химияды усиленно заниматься детаницу предметлермен. И биыл мен овалады олимпиадалардан да бетті ару таныман. Міне школьный олимпиадаларда, региональный олимпиадаларда қайтып бек ару результатлар берет танет обызге. И айтқым келеді бала бек құлықшы, оқуды сүйгін бала, өзі усечивый, асықпай, саспекленбей отырып, ойланып, саулай заданиелерден үстетвете таныды. Сынауларды өткен болса да, Сабина бүкінлерді де сау күн бойы оқу материалларымен қарлейді. Не десе, ол ертеден біледі. Медицина институтында оқыма бек қиын. Мен ауырған адамдарға ярдам етім келеді. Мен ару әзірленгенім. Соншыма қиын туды. Әйелде екі қыз Сабина мен Алина өседілер. Алина биыл 9-шы класқа барайық. Ем Сабинадың оқуы, яшауы баладың көз алдында, ем оға бірінші үлгі болады. Сабина кеше күндізде басымын көтірмей тетрадьтан оқып тұрған. Үйренеді, решать етеді. Ем бір заманда жоқ свободный. Үйреніп тұрады, бізге де айтып тұрады сор. Бексинемен Сабина оқуға түсікті, әм ару оқып, икон врач болақты. Фарида Сидахметова, Роберт Жигутанов, соңғы хабарлар. Балы олдасылар, мен сізбен келек үйіма дейм аманласам, аналдыда күн алақында қысқа білдіруім. Қарашай Черкес Республикада күн аралас болытлы, Черкес қаласында кеше ауа 17 градус, күндіз 23. Ноғай районында болытлы, кеше 17-18 градус, күндіз 23.